Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Асыларна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде керемет қонақ. Тарбағатай ауданының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, елімізге көктудің желбіреген өлеңменен танымал болған ақын патриот Алмас Ахметбекұлы. Ассалаумағалейкум аға. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Өте жақсы. Енді мынау біздің бағдарламамызға келетін көп азаматтардың балалық шақтары ұқсас бір-біріне. Мен оны неге айтып отырмын? Сіздің балалық шағыңыз шекараның ар жағында болды. Бірақ енді мен ойлаймын, баланың мен баланың балалық шақтарының көп айырмашылығы жоқ шығар деп ойлаймын. Бірақ телекөрерменге сол білгісі келіп отыр, қандай болған екен. Сіздің балалық шағыңыз қалай болды? Қай жерде туып өстіңіз? Табиғаты қандай еді? Ел қандай болды? Мен туған жер Қытайдағы қазақтардың бір ыңғай орнасқан аудандары бар 20 шақты, соның біреуі. Және біздің Шығыс Қазақстанның Зайсан деген ауданымен шекараласатын Сауыр дейтін үлкен тау бар шығысында. Үлкен мұздау болды. Теңіз деңгейінен 3800 метр биік шыңдары бар, мұздарттары бар тау. Сол таудың күнгей бетінде Қобық Сауыр деген аудан бар, сонда тұрдым. Енді біздің балалық шағымыз өткен заман ондағы Іле-Қазақ автономиялы облысының жаңағы үш аймағындағы 23 аудандағы қазақтардың әлі бірыңғай қоныстанып отырған заманы. Басқа ұлттар әлі бұл жаққа көшіп-қонып орналаспаған кез. Тіпті біз мектепке барғанда қазақ мектебінен басқа мектеп жоқ. Біздің ауылда моңғолдар, ұйғырлар және қытайлар болатын. Солар қазақ мектебіне барған ғой бәрі. Сондай ауылды өстік. Енді біздің шекарамыздан мен туған жердің қашықтығы шамамен 30 шақырымдай ғана. Ал бұл өлкі мынау патшалық Ресей мен Қытайдың Маньчжур империясы шекара бөлгенге дейін 1860 жылдарға дейін екі жақта шекара жоқ тұтас жүрген. Қазақстан мына жаңағы Зайсанның жанындағы маңыраққа кеп қыстап, Тарбағатайда асып барып, Сауырдың күнгейіне жайлап өсірген ел ғой. Ал шекара жүргеннен кейін бастап, бұл екі жақтың қарым-қатынасы бөлінді бастаған өлкі. Бірақ енді дәл мен туған ауылда адамдардың қоныстанушы қазақтардың құрамы мүлде бөлек еді. Көбі біздің Шығыс Қазақстанның жаңағы Күршім ауданынан барған қазақтар. Кейбіреу тіпті анау Қатанқарағай жақтан барғандар. Сосын мына арқадан тіпті мына Семейден, Павлодардан барған қазақтар болып жүрді. Қазақтың бәрі руы бар. 300-дің баласы бар жүрді. Неге десеңіз, сол шекараны өткеннен кейінгі бір тыныштықта бағалатын арал секілді болған аудан көрінеді. Енді сол өтіп барған кісілердің сол жаққа жеткені, біздің енді қазақтардың бәрі қашып кетті дейді дейді ғой. Оннан бірі ғана аман жеткен ғой, қалғаны шекарадан аса алмай қырылып қалған, солдаттар қырып кеткен, аштықтан қырылып қалған, соның ішіндегі ең бір жансебілі өміршеңдері жеткен ғой. Ана жердегі кісілердің біреулері етікші, біреулері ағашшы, біреулері домбырашы, біреулері жаңағы там салғыш. Енді ол жаққа үлкен селекция алып барған кісілер. Сондай үлкен ауылды өстік, неше түрлі тағдырлы адамдардың әңгімесін естідік. Балалық шағымыз бір өзгеше тәрбиемен өтті деп ойлаймын. Алмас аға, мынау жаңа өзіңіз айтқандай, арада шекара болмаса, сіз бен біз бір ауылда өскен екенбіз. Мен өзім Марқакөлдің азаматымын. Ана Қара Ертістің шыға берісінде біздің ауыл орналасқан. Сонда енді көп айырмашылық жоқ десек те болады. Жердің, табиғаттың, иә. Мына қандай отбасы үйдің ішінде үлкені болдыңыз ба? Әке-шешелеріңіз қандай еді?
отырған жерде қандай тәрбие беріп отырды мысалы үшін. Бұл бағдарламаны сізді жақсы көретін, сырт көріп қалған кезде ағам отыр екен ғой деп қарайтын жас жеткіншектеріміз бар. Солар көргісі келеді, естігісі келеді. Осы ағамыз қандай болды екен? Менің әкем офицер болған кісі. Сондықтан әкеміздің ішкі рухы биік, еңсесі биік болды. Әңгіме айтқанда бәрінде қазақтың ұлттығы, тіпті қазақтың, Қазақстанның қазіргі одақ, сол кезде одақтас республиканың құрамында ғой. Одақтас республиканың өзінде мемлекеттілікке жету мүмкін екендігі, алаш көсемдерінің табиғаты сол туралы бүкіл ауыл аймаққа әңгіме айтып отырады. Оқымысты адам болды, жазушы кісі болды. Енді біздің құлағымызға соның бәрі құйылып қалды. Анамыз қандай адам еді? Шешеміз қазір бар, әкем ерте қайтты. Біз 8 ұл қалдық. Бағана сұрап отырдың ғой жаңағы, мен ұлдың екіншісімін. Ағам сәл нәзікте өсті. Айқын деген ағам осында ұл үйлеп қыз ұзатып отыр, Алматының іргесінде тұрады. 8 ағайындымыз, бәріміз келгеміз тәуелсіздіктен кейін. Отан оралып алғанбыз. Мен екінші ұл болдым да, мен енді әкемнің бір ерекше көңіл түскен баласы болдым. Маған өте маңыз беріп әңгіме айтатын. Мәселен, өлең жаттатып қойды. Мен біткен ойпаң жерге аласа ағаш, басында жемісі мол тамаша ағаш. Қалғанша жарты жанға мен сенікі ала бер керегіңе жарасалар деп. Сөйтсем Мырзақұлдың өкен, ана екінші жолын әкеме өзі өзгертіп алған болу керек. Емеспін жемісі мол тамаша ағаш екен ғой. Мен біткен ойпаң жерге аласа ағаш, емеспін жемісі мол тамаша ағаш. Қалғанша жарты жанға мен сенікі ала бер керегіңе жарасалар. Міне алаштар, алаш қозғалысы халыққа осылай жұмыс деген деп бастайтын әңгіме. Мені жарты жанқам қалғанша саған біттей жылу беріп, лап етіп сөніп кетсін деп осын тілеген ғой деп әңгіме айтатын. Мен бізге соншама терең тәрбие берген екен маған енді ойласам. Біреуге сөйлегенде дейді, міне қазір саған сөйлегенде де мен көзіңе қарап отырмын. Біреуге сөйлегенде көзінен көзіңді алушы болма дейді. Тура көзден жаңағы қадалып отырып сөйле. Біреуге амандасқанда да көзіне қарап тұрып амандас. Кішкенде кезде сол бала кезде, бітті кезінде, бала кезінде. Төмен қарама, аяғың басына қарама. Біреумен сөйлесіп отырғанда аяғың басына қарама. Онда ол сен туралы неше түрлі ойлайды. Ал сен қолыңды ұстап көзіне қарап тұрып отырып сөйлесең, ол сенің билеуіңде болады. Деп тәрбиеледі. Кішкенде кезде ер азаматтық патриотизмге қатты тәрбиелеген екен. Сіздің ауылыңызда, бала шағыңызда қандай ойындар болды? Біз енді бағана айттым ғой, жайлау сияқты өмір сүрдік. Біздегі ең әдемі ойын ол енді асық болды. Асықта енді мерген балалар бар, олардың бәлендір басығы бар, қорғасын құйған құлжасы бар. Шикілі құлжасы бар дейміз, ана жуан еркек қойлардың асығын піспей тұрып шикі күйінде алып алады дағы. Ол шикі болғаннан кейін ауыр болады, салмақты болады. Сондай асық ойнадық. Сонан кейін бізде алты бақан болды. Ақсүйек ойыны болды бізде. Ақсүйек ойын енді оны түнде ойнаймыз. Ай жарықта ойнаймыз көбінде. Сүйекті лақтырып жібересің. Соны тауып келу керек. Тапқан кісіні көмбеге жеткізбей ұстау керек. Ұстабаса жаңағы кертоқайы бар, басқасы бар. Сонан кейін біздегі сәл өскеннен кейін негізгі жаңағы жігіт бола бастадық дегенде басты мәселе тай үйрету. Тай жарыс. Тай жарыс, тай үйрету. Кімнің тайы мықты, кімнің тайы жүйрік. Менде мәселен сәл өскенде жирен қасқа тай болды. Әкем бір қайдан әкеп берді, жирен қасқа тай әкеп берді. Кейін өлеңдеріме жаздым. Қай заман сауыр тау туралы өлеңді, қай заман қандай ызғардан жотаңда сенің мұз қалған. Балалық қалды ау бауырыңда жирен тай мініп біз барған дейтін. Сол жирен тайым енді керемет бір балалық шағымның биік деңгейі болды. Сосын жаңағы қозы бағамыз. Қойды таңертең ертең өзгізіп кетеді, қозы көгенде өліп қалады, соны бағамыз. Сонан кейін қой келген түсте қой түседі. Қой сауады, қойды қосақтап сауады. Қойды қосақтап сау деген бір. Қалың қозы көгенде өліп жатыр, қойды жаңағы айқастырып, 50 қой, 60 қойды, мына жағы жинайсың, мына жағы жинайсың, қосақтап шығасың, екі арқанмен жалғап. Бір әйел ана жақ басынан, бір әйел мына жақ басынан, бір келіншек төртеуі төрт басына отырып сауғанда жаңағы неше сирек қойдың сүтін алады. Сол қой қосақтап береміз.
Сосын жаңағы мал жамыратамыз, о да бір керемет нәрсе. Сосын ең бір есіліп қалғандағы керемет ойынымыз, ол керемет бір азаматтығымыз балалық сақтың. Әкеміздің атын алып келу таңертең. Ох, бағана көбелетті алып келу. Шық қонып қалады, салқындау жер. Сол шық қонған жерде есіктен шығасап, атты алдым көздейсің. Қай жаққа барды екен, қай жылға, қай қолқатта отыр екен. Сонан кейін кейде әкеміз өзі таңертең отырып көздеп келеді, көгалатан, о, бәленбай, қотқыр болдың мына жағында, ана бес бастаудың төмен жағында тұр. Дей. Сосын жүгенді аласың дағы заулап кетесің ғой жаңағы. Сырлап барып жүгенді батып тастайсың, шідерлеп тұрады, немесе тұсамызбен тұрады. Тұсамыз шідер өре дейді ғой енді. Сосын оны жаңағы бойын кішкене мен алмайсың ғой. Дізгінді шоқтыққа қоя қойып, дізгіннен бір басып, үзеңгі қойып жаңағы мініп аласың. Сосын үйге жеткенше шауып келесің енді. Ол бір жаңағы шауып үлгересіз ғой әкегенше. Ой, тойып тұрған атты шауып ентіктіріп деп әкеміз сөйлесіп жатады. Оған қарамайсың жаңағы әйбәттеп атты ерттеп. Ат ерттеу деген енді керемет нәрсе. Әкеңнің атын дайындап қою деген енді іске жарағанның белгісі де. Осындай ойындар болды біздің бала шақта деген. Бірақ енді біздің балалық шағымызда ең бір күрделі тағы бір жағдай 68-ші жылы енді біз мектепке барған жылы Қытайда мәдениет революциясы деген жүрді. Иә, культурная революция деген жүрді. Енді бүкіл Қытай бұлығып кетті. Ол Қытайың Қытай екен, ол қазақтың ауылына келгенде, қазақтың басқа братан ұлттардың ауылына келгенде ол екі есе күрделеніп кетті. Мәселен, менің әкем 68-ші жылғы Кеңес одағына қазақтарды көшу жөніндегі астыртын топтың жетекшісі деп қамауға алынды. Әкем қамауға алынып кетіп баратыр. Біз есіп білеміз. Орат сабайт бәрі. Шешеме кеп, мен қазір кетем, мен алып кетеді деді. Арқасын шешіп көрсетті. Дәу үлкен кісі болатын осы денелі кісі еді. Арқасында қамшының осып біткен білеу-білеу іздері тұр. Сәл тынысы жиілегенін сездім. Жылаған болу керек. Шешем жылап тұр. Сөйтіп әкеміз 3-4 сын қоғын сұрын болды дағы. Біз балалардың ішіндегі қалақ жауының баласы болып қалдық. Мен 1-ші класта, мына ағам 3-ші класта. Бізді терезенің алдына тұрғызады дағы. Жаңағы Ахметбекті жоғалтайық деп айғайлады дейді. Ағам айғайлайды. Қорқады енді, жаңағы сақтану керек. Ал мен айқайламай жаңағы тістеп тырысып сондай бір қарсылық жасайтын көрінемін. Ол енді бір балалардың бүкіл өмірін білдірген, балалық шағын бір бетіне білдірген 3-4 жыл болды. Сондай кезеңдерде өтті біздің өмірімізде. Бірақ жалпы біздің балалық шақтағы тәрбиеміз ауылдық тәрбиемен болды. Мәселен, сен көшеде кетіп барасың, ана жақтағы Сәрвәли шал, немесе Құрмаш дейтін кісі бар, бәрі осы жақтан барған кісілер. Солар кеп, әй, тәк үйтпе, жаман болады. Сен Ахметбектің баласысың ба? Деп, анау бір айтып кетеді. Бірдемесе өз анау бір айтып кетеді сол. Бүкіл ауылдың көшедегі балалардың тәрбиесінде бүкіл ауылда үлкен кісілерден бірі. Бәрін ұстау беріп отыратын. Негізі балалық шағымыздың негізгі бағасы сол бүкіл ауылдағы бағанағы мен айттым ғой, неше түрлі тағдырлы кісі бар. Әшім дейтін кісі болды. Солардың тағдырына қарап өстік. Әшім дейтін адам болды. Айтатын мына көп адам өлтірген кісі, банды болған кісі, көп әйел алған кісі, бұл ерекше қиын адам болған деп. Ал бірақ ешкім оның адам өлтіргендігін дәлелдей алған емес, банды болғандығын дәлелдей алған емес. Ал әшім, бір ауыз әшімнің аузынан сөз шыққан естіген жоқпын мен. Сол әшім деген кісінің бала шағасы қазір бар. Өмірі бір ауыз сөз айтпай кетті сол кісі. Сол қандай тағдырды атап болғанын кейін сұрап енді ана естияр кісілер. Өмірім туралы айтсын деп айтпай кетті. Мынау балалық шағыңызда жаңағы ауылдың бәрі, мен қазір мысалы үшін міне құдай қаласа ораза. Сол кезде сіздерде жаңағы ауылдың бәрі ораза ұстау үшін еді. Немесе жаңағы намаз оқитын кісілер ауылда көп болды ма, әлде болмады ма? Бізде намаз оқитын кісі көп болды, жаназа жүріп отырды, сүндет жасау жүріп отырды. Мәселен, маған сол кішкентай кезімнің өзінде Ықылас сүресі мен Пәтиха сүресін жаттатып қойды. Сен қанша білімді болсаң да бір екі ауыз Құран сүресін оқи алмасаң, білімсізсің деді де, мәселен.
Әу білімді көрек болды, ананы жазып алдық, жаттап алдық. Сонен көп кішкенте деп жүрді, оқып жүретін болдық жаңағы. Ана оқысаң, балаға оқып оқысаң, осы мында күледі енді кейбіреулер. Тек ана мәдениеттен көрісінің бір 3-4 жылында осының бәрі шектеу ұшырады. Артынан қайтадан еркіндігі берілді, мешіттері қайтып берілді. Біз енді кішкене күнімізде, бала күнімізде мешіттер болатын. Мәселен, Доланты деген Зұрған сымын дейді, біздің ауылдың мешіті болатын, соны біздің жаңа нағашыларымыз салған екен. Кейін сол мешітті жаңа 3-4 жылдың қарсаңында құлатты деп тұр. Бірақ кейін қайта салды дегендей. Бірақ мәселен, сол 3-4 жылдың ішінде атеистік тәрбиеге қатты жүрді. Құрманхан дейтін мұғалымымыз бар еді. Кейін суицидтен өлді байқыз. Актив болып кетті жаңағы мәдениеттен көріс басталғанда. Класта тұрып, Алла деген дауыз қалмаңдар. Енді бірден жүрінге сәл қаттырақ бірден ауырып кетсе Алла дейсің ғой енді. Алла деген дауыз қалмаңдар, Алла деген жоқ анау мынау. Тіпті одан да ауыр сөздер айтты. Сіздерде болған екен ғой? Иә, айтты. Сонан кейін жоқ енді сол 3-4 жылдың қатарында ғана болды. Үйге кеп жаңа мұғалым сөзін қайталайын ғой. Қайталасам әкем мынау не деп отыр деп шешемнен сұрады. Шешем маған зекіп тастады. Айта берсін ел. Алла деген бар, ол жүрегімде болады. Қатты ана зейіл мен зеккені соншалық енді менің өңімімнен өтіп кетіп жаңағы зекігенде өң түсі де әкем екеуімде. Қайтып ондай әңгімеге жаңағы басқаша болды. Бірақ дереу 2-3 жылдың бағдарында қайтадан барлығы қалпына келді. Сол жаңағы ауылдағы балалық кезіңізде енді сіз мысалы үшін керемет ақын азаматсыз. Аяқ асты ақын болып кеткен жоқсыз ғой. Сіз кішкентай кезіңізде армандарыңыз болды ма? Жеке шығып ешкім көрмейтін жерде бір армандайтын жерлеріңіз? Жоқ, ешкім көрмейтін емес, ешкім көретін жерде болды оның бәрі. Ана әкеміздің тәрбиесінен де басқа да кішкене мақтаншақтық болып еді бала күнде, мақтаншақтық болған сияқтымын. Әкем жаңағы алаш көсемдерінің өлеңдерін жаттатып жүрді. Сонан кейін Шинжан газеті деген газет шығады, араб жазуында. Бізге ол кезде латын жазуы үйретілді қалды да, біз бір 10 жыл латын жазуын оқыдық. Сонан қайтадан Қытайдағы қазақтар латын жазуын араб жазуына көшті. Ахмет Байтұрсын жазуына көшті. Біз латын жазуын оқығанбыз, араб жазуында газет шығады. Соның Шығыс Шел дейтін беті бар, тек қана өлең шығады да. Сон Кеңес одағы мен Қытайдың айтысып жатқан кездері, тартысып жатқан кездері. Ахметқазы дейтін әдебиет мұғалімі бар еді. Сол әкем мен екеуі дос, анда-санда өлең туралы әңгіме, әдебиет туралы әңгіме айтады. Сол түсте үйге келді. Түскі шайды бір кісі еді ол заманда. Біреудің үйінен барып түскі шай ішіп жүретін заман ғой. Түскі асты бәлендікінен барып ішіп жүретін заман енді. Жаңағы газетті алып кеп, бүгін Шығыс Желі шығыпты. Бір екі өлең маған ұнады деп әңгіме айтып отырды. Соның алдында әкемнің қолы босағанша ол кісі 2-3 шумақ өлеңнің тұсын сызып қойыпты да газетте. Мен артынан келіп қарап тұрдым. Көне жазуды жаңағы араб жазуын біліп алғам. Ол жөнінде кітап оқып жүргем. Қарап тұрдым да жаңағы сызып қойған 2-3 шумақты бір екі қайталап жаттап алдым. Жаттап алып сонан кейін қайтадан ойнап кеттім. Ана жақтан әкеме тұрып мына 2-3 шумақ маған ұнады. 10,000 жылды еңсесімен күн ұтты. Иығына салып құрыш құрықты. Дажай менен дашың бізге үлгі боп социализм машинасын жүгіртті деген екен де бір шумағы. Енді бір шумағы Кеңес одағына қарсы жазылған. Оның үні ақ патшалық баяғын, тұры үйіріп ядролық таяғын, қолтығынан найза төнсе құшадыл, жеңілімпаз генералдың аяғын деп қойыпты да. Соны әкем оқып берді. Әкем оқып бергеннен кейін мен кеп қандай өлең дедіңіз деп сөйттім дағы жаңағы жатқа оқи қойдым да. Сөйтсе мана Ахметқазы мұғалім шалқасынан түсті. Мына газетті мен алып келдім дейді да. Бүгін шықты дейді. Мына шумақты мен саған бір-ақ рет оқып бердім дейді. Мынау қайдан біле қойды дейді. Сөйтті әкем айтты. Бұл күре жазуды білмейді, латын жазуын оқыған дейді. Сөйтті әкем айтты. Жоқ, жаңа байқадым сен сызып отырғанда сыртынан келіп жаттап кетті деп сөйтті. Ол мақтанып тұр деп сөйтті. Сонда да Ахметқазы айтты. Өстіп жаттап кететін баладан айырылмайсың ба? Мынау ақын болады деді. Сонда ақын болады екен деп ойладым мен. Мен расында да ақын болады. Сол кезде. Содан Ахметқазы айтты ақын болады. Сонан кейін әкем бір өлең жазып беріп мектепке барып оқыдым. Сосын өзім жаздым деп айтты деген ғой, өзім жаздым деймін ғой. Сөйтсем мұғалім мен сенерсем бесін білмей сенді. Сосын мен ақын боламын, әдебиетші боламын деймін ғой. Сөйтсем мен балалар мазақ қылды жаңағы, әдебиетші болады, ақын болады деп. Сол мазақ қылдырып ақын қылып жіберді. Е
уақыт бөліп келгеніңізге мыңда бір рахмет. Қазағымыздың мерейін, рухын көтеретін өлеңдер жазып бізді қуанта бердіңіз. Құрметті телекөрермен, бізде қонақты болған Тарбағатай ауданының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, ақын, жазушы Алмас Ахметбекұлы. Осымен құрметті телекөрермен, балалық-шаққа саяхат бағдарламасы уақыты тәмам. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.